Армысыздар, көңілі дархан, пейілі кен қадірменді көрермендер. Әрине, біз бүгінгі істеріңізге тек сәттілік тілейміз. Сондай-ақ, Испол бүгін наурыз айының соңғы күні. Сәуір болмай, тәуір болмас деп, ертең Аллаға шүкір, сәуір айына да аяқ басамыз ғой. Ият Сұлтанат, тамаша. Ассалаумағалейкум, арнамыздан қайырлы таң бағдарламасын тамашалап отырған көрермен. Қайырлы таңның бүгінгі эфирі толымды ақпарат пен қызықты сюжеттерге толы болмақ. Бүгін наурыз айының 31-ші жұлдызы, күн қасиетті жұма. Жұма күндеріңіз қабыл болсын ағайын. Ал эфир тізгінінде сіздермен бірге болатын менің әріптесім Есбол Төлеміс және мен Салтанат Мақсатқызы. Олай болса, біз танымдық ақпаратты бағдарламамызды бастаймыз. Ендеше бастайық, Есбол. Дені саудың жаны сау деген күнұзақ сергек жүрудің құпиясы ол әрине таңғы жаттығу жасау. Ал бүгін бізде таңғы жаттығу жасайтын қаламыздағы ең үздік би студиясы Art Dance. Олай болса, біздің экранға назар аударыңыздар. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, сіздермен бірге Art Dance би студиясы. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 5 6 7. 1 2 3 4 5 6. 1 2 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4 5 6 7 8. Қош сал болыңыздар. Көгершін көп халықтарда бейбітшіліктің символы саналады. Яғни жер бетіне тыныштық пен береке әкелетін құс. Бүгін біз сіздерге көгершінің бейбітшілік құсы деген атаққа қалай ие болғаны туралы айтатын боламыз. Қазақстанда тіршілік ететін құс түрінің ең көп таралғаны көгершіндер. Олар бұлдырықтар және кептер тұқымдасы болып екіге бөлінеді. Біздің елімізде көгершіндердің 10-нан аса түрі бар. Оларды кейде кептерлер деп те атайды. Қазірде кептерді қолға үйретіп бағады. Олардың бойында адамға ұқсас қасиеттер өте көп. Көгершіндер ешқашан жұптарын жазбайды. Өте таза құстар. Бұл құстың адам ықыласына ерекше ие болуы да осында жатыр. Өйткені адамдар көгершіндерді пошта қызметіне пайдалануды 5000 жыл бұрын үйренген еді. Көгершінге қатысты деректерге тоқталсақ, Нуриден есімді шейх Египеттен Сирияға кептер өсіретін арнайы үйлер салған екен. Ал бірінші дүниежүзілік соғыс кезінде осы құстардың көмегімен 1500 хат хабар алынған деген дерек бар. Көгершіндер екінші дүниежүзілік соғыста да адамзатқа аз көмектескен жоқ. Пікірлер сан алуан, дегенмен нақты анықтама жоқ. Бұл құстың қасиеті адамдар үшін әлі де болса беймәлім. Анығы, көгершіндер адамдардың сенімді досы, салтанатымыздың жарасымды сәні. Өміріңіз шат, күлкіге, позитивті көңілкеге толы болсын десеңіз, біздің бағдарламаны қараңыздар. Салтанат, кезек ғаламтор жаңалықтарына да келіп жетті. Бүгін біз жануарлар арасындағы достықты сөз қыламыз. Мейірімділік пен адалдық адамдармен қатар жануарларға да тән қасиет. Бір-біріне қолдау көрсетіп, қиналған сәтте қасынан табылып, қуанған сәтте бірге ойнайтын әртүрлі жануарлар да жер бетінде өмір сүріп жатыр. Бұрын мысық пен иттің арасындағы дүрдараздықты жиі көретін болсақ, енді олардың өзара татуласа бастағанына көзіміз жетіп келеді. Сол секілді маймыл мен иттің арасындағы достық сынды көптеген таңғажайып дүниелерді байқауға болады. Бүгін біз назарларыңызға осындай тамаша жануарлардың қызықты қылықтарын ұсынамыз.
Robin Hood and Little John running through the forest, jumping fences, dodging trees and trying to get away. Contemplating nothing but escape and finally making it. Oodle-lolly, oodle-lolly, golly, what a day. Ғалымдардың пайымдауынша, ұйқы баланың сабағына көп көмегін тигізеді екен. Әсіресе 3-5 жас аралығындағы балаларға осы ұйқының пайдасы өте көп екен. Массачусетс университетінің ғалымдары 40 балаға зерттеу жүргізген болатын. Соның нәтижесінде жақсы ұйықтаған балдардың көңіл-күйлері ертеңге дейін жетеді екен. Балаларға нәресте кезінен бастап түсте 20 минут ұйықтау әдетін қалыптастыру есте сақтау қабілетіне пайдалы. Жуырда ақыштың мемлекеттік ғылым академиясы журналы жариялаған мақалада түсте ұйықтау балалардың есте сақтау қабілетіне ерекше пайдалы екендігі айтылған. Америка құрама штаттары Бостон, Массачусетс университетінің Амхерст институты суреттерді айыру ойынын ойнату арқылы 3-ден 5 жас аралығындағы балаларға сынақ жүргізген. Мұнда балалардан суретті сөзсіз дұрыс айыру талап етілген. Нәтижеде түсте ұйықтауды әдетке айналдырған балалардың суретті есте сақтау салыстырмасы түсте ұйықтамайтын балаларға қарағанда әлдеқайда жоғары болған. Жарысқа қатысқан балаларға ми электр толқыны арқылы тексеру жүргізгенде түске ұйықтау балалардың үлкен миының есте сақтау уақытын ұзартады екен. Түсте ұйықтағанда үлкен мидың қызметі қалыпқа түседі. Зерттеушілер мынаны ескертеді. Кейбір балалар түсте ұйықтауды әдетке айналдырмаған, ата-аналары да бұған қатты көңіл бөлмейді. Алайда зерттеу нәтижесінде түске ұйқының балалардың есте сақтау қабілетін тіпті де бекемдей түсуде маңызды рөл атқарып қалмастан, үйренген білімдерін миына толық қабылдауына пайдалы. Мұнан сырт, балалар әр күні жаңа білім қабылдайтындықтан, түскі ұйқы балалардың үлкен миының қызметін одан әрі жақсартып, есте сақтау уақытын ұзартып, жаңа білімдерді қабылдауына септігін тигізеді екен. Сол үшін балаларға сөзсіз нәресте кезінен бастап түсте 20 минут ұйықтау әдетін қалыптастырған дұрыс. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала отырайық. Сіз қайырлы таң бағдарламасын тамашалап отырсыздар. Танымдық ақпарат, қызықты сюжет, сырлы сұхбат осының бәрі біздің бағдарламада. Ендеше арнамыздан алыстамаңыздар. Келесі кезек салт дәстүр айдарына да келіп жетті. Ендеше дәстүр сөйлесін. Халық даналығы баланы жастан дейді. Сәбиі ана құрсағында жатқанда адамдық болмыс қалыптасады. Бұл дегеніміз құрсақ тәрбиесінің маңызды екенін байқатады. Ал аналарымыз шаңырағына түскен келінге болашақ ұрпағымның анасы деп ерекше ілтипатпен қараған. Дүниеге мұрагері келетінін естіген енесі қуанышын жасырмай, сандығында сақтаған ақ орамалын алып керегеге байлайды. Бұл ұрым шаңырағымыздағы келіннің аяғы ауыр деген белгісі. Мал жануарға сілденіп аяқ көтермегейсің. Сүтпен сіңген мінез сүйекпен кетеді деген асыл сөз бар. Өз бойындағы бар күш-қуатыңды немереме бергейсің. Бала іште жатқанда анасының көңіл-күйін, күйзелісін сезеді. Сол үшін көрегенде аналарымыз келін құрсағына бала біткен күннен бастап қабағын бағып, дұрыс тамақтануына назар аударады. Мұның астарында ұрпақ қамы, дәстүрлі тәрбие мәйегі жатыр. Жүкті әйелді ауасы саф, таза табиғатта көп жүргізген. Жас ананың денсаулығын нығайту үшін таңғы шықпен жүргізген. Атам қазақ, іштен қазақ туғанды тезге салсан түзелмес деп ұрпақ тәрбиесіне жіті көңіл бөлген. Бұл отбасылық құндылықтың әуелгі бастауы. Құрметті көгілдір экранның арғы жағындағы сүйікті көрермендеріміз, ендігі бейнеүзік сұлулыққа жаны құмар қыз-келіншектерге арналмақ. Иә, жылдың әр мезгілінде әдемі болып күтініп жүруді естен шығармаңыздар. Ол үшін сіздерге қаламыздағы ең озық технологиясы, білікті мамандары бар Мерлил сұлулық салонының орталығы көмектеседі. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, біздер бүгін Сити Центр ойын сауық орталығында орналасқан Мерлил салонындамыз. Егер де ең әдемі, ең сұлу болғыңыз келсе, осында келіңіздер. Мерлил сұлулық салоны қаламыздағы ең ғажайып салондардың бірі. Мерлил салонының мамандары сіздерге көмектесуге әркез дайын. Біз сіздерді осында күтетін боламыз.
Бүгінде Мерлил қыз келіншектерге арналған сұлулық және спа салоны. Салон еркін босаңсу мен қарқынды жаттығулардан кейін өзіңді қалыпқа келтіру үшін өте қолайлы. Ал оның қала тұрғындарына кез келген уақытта үздік косметологиялық шаштараз және спа қызметтерін пайдалана алуына мүмкіндік береді. Сіз үшін арнайы шашқа күтім жасаудың тұтас бір кешені қарастырылған. Онда итальяндық жетекші косметикалық бренд компаниясының препараттары пайдаланылады. Шаш пен шаш терісіне жасалатын эксклюзивті спа күтім. Боялған шаштар күтім жасау. Шаш қию, стайлинг, шашты сәндеу, шаш үлгілері. Алдағы қатарлы бояу технологиялары бойынша қызмет көрсетеді. Бәрімізде сұлулыққа құштармыз, әдемі болғымыз келеді. Сондықтан сұлулық салондарының есігін жиі қағып қалаған кейіпімізге Мерлил салонда ене аламыз. Мерлил нағыз сұлулық мекені. Мекен жайы Сити Центр ойын сауық орталығы 1-ші қабат, байланыс телефоны 30 10 10. Ақтөбе қаласында өткен Алатау шыңы республикалық балалар және жастар конкурсында ән салу өнері номинациясы бойынша бірінші орын иегері, сонымен қатар облыстық дарын 2016 байқауының жүлдегері бізде бүгін студияда қонақта, Төлемісова Зарина. Зарина, студиямызға қош келдің. Таңғы көңілің қалай? Өте керемет. Шақырғандарыңызға көп рахмет. Және де осы конкурстан бірінші орын алғаным үшін өте қуаныштымын. Тамаша, құттықтаймын сізді. Зарина, осы Ақтөбеде өткен Алатау шыңы республикалық конкурстан ән салу өнер номинациясы бойынша бірінші орын алыпсың. Әрине, құттықтаймыз жүлдеңмен. Енді біздің тілшілеріміз барып, сені пойыздан қарсы алды, осы қуанышты сәтіңізбен бөлісті. Ал енді оның бәрін келесі сюжеттен көрейік. Ақтөбеде өткен Алатау шыңы деген республикалық конкурстан бірінші орын иегері атандым. Жалпы қалай болды байқау? Қандай ән айттың? Байқауда Сейдолла Байтеректің «Әлия» деген әні шырқадым. Роза Рубайының репертуарына және де көптеген талантты өнерпаздарды көрдім. Және де жүридер белгілі домбырашылар, белгілі вокалистер, композиторлар болды. Және де осы біздің Орал қаласының нөмірі үші музыкалық мектептің директоры домбырашы Тұяқ Мереке деген ағамыз отырды. Өте қуаныштымын. Бүгін біздер Ақтөбе қаласынан келіп түсіп отырмыз. Кеше 28-29 республиканский конкурс өтіп, қызым вокалдан, кіші қызым бишілер тобынан нөмір 34-ші мектепте тәлімгер Гүлсімай Рахымғалиевнің «Қырық үйдің еркесі» болып билеп, гран-при бас жүлдені жеңіп алды. Енді Алматыға халықаралық конкурсқа олар жолдама алды. Бізде сол Гүлсімай Рахымғалиевнаға көп рахметімізді айтамыз. Осындай кішкентай қыздарды осындай қылтып тәрбиелеп, осындай би өнеріне жақсы беріп отырғаны үшін осындай рахметімді білдіргім келеді, алғысымды білдіргім келеді. Зарина, енді аталмыш конкурс қалай өтті? Қандай қиыншылықтар болды? Жалпы осы байқауға қалай тап болдың өзің? Бұл конкурс өте керемет болды, және де қиын деп айта алмаймын. Көптеген талантты өнерпаздарды көрдім. Жақсы-жақсы әндер айтылды. Осы конкурсқа ең бірінші маған ұсынысты жасаған менің анам. Және де осы конкурста Сейдолла Байтерековтың «Әлия» деген әнін шырқадым. Роза Рымбаевның репертуарынан. Және де осы өлеңді таңдаған себебім Әлия Молдағұлова апамыз қазақтың батыр қызы, Ақтөбе облысында дүниеге келген, және де сол Ақтөбе облысында өтіп жатырғасында осы өлеңді таңдадым. Өзімнің тәлімгерім Бақтыва Дария Серік қызына алғысымды білдіремін. Осы өлеңді таңдап, менімен бірге жұмыс істеп, көмектескені үшін алғысымды білдіремін.
Ал осы байқаудың ерекшелігі қандай болды? Басқа байқаулардан. Басқа байқаулардан ерекшелігі ең біріншісі бұл республикалық және де басқа қалалардан өнерпаздар келіп, өнерлерін үстеді. Және де тек қана міне вокалдан болған жоқ. Осы республикалық жарыс сонымен қатар хореографиялық дәстүрлі ән айту және де аспапта ойнау. Яғни осы аспаптардан вот флейта, қобыз деген сияқты өзінің өнерін көрсетіп. Қатысушылар көп болды ма? Қатысушылар өте көп болды деуге болады. Мына әрбір осы номинацияларда мысалы ән салу өнерінде білуімше 30 адамдай болған шығар. Сол 30 адамның ішінен суырылып шығып, өзінің тамаша өнерінді көрсетіп, бірінші орынға ие болған екенсің, тағы да жеңісің құтты болсын. Сонымен қатар міне алдымызда куә болып жатыр дипломдар, көптеген байқауларға қатысқанның белгісі. Олардың барлығы. Енді осыған дейін қандай конкурстарда бақ сынадыңдар жерде атап өтсең? Осы конкурстарда міне Дарын 2016-да 3-ші орын егер болдым. Мында Индира Расылхан осы Батыс Қазақстанда өтті, Орал қаласында. Содан кейін маған шабыт беріп, тікелей эфир жүргізу, актриса деген сияқты өзінің қандай жетіске жетуі туралы айтып кеткен Нұрбегіл Сағынды қызының семинар тренингінде болғанын. Керемет. Және де қазіргі кезде осы республикалық осы Алатау шыңы конкурсынан бірінші орын алғаным бұл менің қазіргі кездегі ең басты жетістігім болып табылады. Азарина, әнді неше жастан бастап айтып жүрсің? Жалпы бірінші сахнаға шыққаның есіңде ме? Әрине, әнді 4 жасымнан бастап айтамын. Ең бірінші оны мені балабақшадағы тәлімгерлерім байқап, сол балабақшаны бітірер кезде әнімді шырқап берген болармын. Атым Зарина Тулемисова, ерген қызымын танысқандарға деп. Осына барлығы да біледі, қазір барлығы да мені есіне алса, Зарина ғой осы өлеңін айтады деп есіне алып жүретін. Және де кішкентай кезімнен бастап әнді шырқаған ұнатамын. Сонымен қоса фортепианода ойнаймын, 7 жыл болды. Ең бірінші теледидардан да басқа жерлерден де көріп жүрген кезде ана фортепианоны көріп, атауын білмеймін, фортепиано деп атауын, сондықтан да тан-тан деп атап жүретінмін. Анама айтып, мен тан-тан тартқым келеді деп, соған ең бірінші сол мені ең бірінші жылын Құрманғазы колледжінде оқыған болатынмын. Сонда өзімнің қазіргі кезде ең сүйікті мұғалімдерімнің бірі Острико Марина Михайловна деген адам, өте керемет адам. Өте алғысымды, үлкен шексіз алғысымды білдіремін сол адамға, маған үйретіп жүргеніне. Содан кейін екінші музыкалық мектебіне келдім, Капан Мусин атындағы. Сонда қайтадан бірінші сыныпты бастап оқыдым. Негізі осы жылы бітіруім керек еді. Зарина, енді біздің білуімізше сен жаңа фортепианода ойнайсың, сонымен қатар тележурналистика қатты қызығушылығың бар екен. Жаңа өзің айтып кеттің, Нұрбегіл Сағынды қызынан тәжірибе алған екенсің, семинар тренингінен өткен екенсің. Енді болашағыңды осыған қарай бағыттайтын шығарсың. Иә, теле видениені өте ұнатамын кішкентай кезімнен. Әрине, теледидардан әншілерді, кино қарағанда актрисаларды көрген кезде олардың әдемі болып тұрған, сахнаға шығып күліп, әдемі киімдерді киіп шыққанына өте қызығатынмын. Және де өзімде кішкентай кезімнен өлең айтып, өзімді және де осы музыка, осы менің екінші
махаббатым. Иә, досым, осы қайда болмайын, музыка осы сені шабыттандыра ма? Шабыттандырады, иә. Зарина, ал сені алда қандай тағы байқаулар, конкурстар күтуде? Мені алда осы Балдәурен областық конкурсы күтуде, соған дайындығымды бастайын деп жатырмын. Және де тағы-тағы да конкурстардың болатынын біліп қатысамын деп ойлаймын. Жалпы сөз басында айтып кеттің, сенімен бірге анан, ұстаздарың бірге еңбек етіп атсалысуда, сенің өнерің үшін. Сол кісілерге алғысыңды айтып кетуге болады осы жерде. Иә, осы кезді пайдаланып, ең бірінші өзімнің анама Төлемесова Дидар Талғатқызына алғысымды білдіргім келеді. Осы менің айтып кететін жайт, әрбір осы менің конкурсым болмасын, осы орын алуымның барлығы анамның арқасы. Себебі менің әрдайым мені қолдап, қандай конкурс болмасын, мен бірге барып, мені қолдап жүреді, және де болашақта. Негізінде айтайын, менің анам өзі кішкентай кезінен әнші болуды армандаған, және де болашақта осы анамның арманын мен жүзеге асырамын деп ойлаймын. Тамаша. Және де менің тәлімгерім Бақтова Дария Серікқызына алғысымды білдіргім келеді. Өте керемет адам, осы Батыс Қазақстан облысының әншісі болып табылады. Және де барлық сөздерін алғыс айтасың. Зарина, ал біздің бағдарламаның дәстүрі бойынша сенен қонаққа де сұраймыз. Бақытты біз қазақ еліміз, Жақұттай жазира жеріміз, береке бастауы төріміз елім менің. Қазақстан тыныштық тынысы, ойысқан сансыз отоғысы, ажарасқан ынтымақ ырысы елім менің. Жаңа ғасыр ақтанысын Қазақстан, жаңа ғасыр ақтанысын Қазақстан, жаңа ғасыр мақтанысын Қазақстан, елім менің, жерім менің, ұлан байтақ дара туған Қазақстан, дархан болып жаратылған Қазақстан, әлем қатан таратылған Қазақстан, елім менің, жерім менің, Қазақстан. Тамаша, Зарина. Рахмет көп көп. Рахмет біздің. Біздің студиямызға келіп, осы керемет сұхбат бергеніне көп көп рахмет саған. Алтындай уақытыңды бөліп, осындай қарбалас шақта келіп жатқанына мында бір алғыс айтамыз тағы да. Жеңісің құтты болсын, жеңісің жеңістерге ұлассын, биіктерден көрін, шабытын шарықтай берсін, Зарина. Рахмет. Зарина, біздің студиямызға келгеніне көп көп рахмет. Керемет сұхбат болды. Енді сені тек биіктен көре берейік. Иә, алтындай уақытыңды бөліп, осындай қарбалас шақта тағы да айта кетейін, біздің қонақжай студиямызға табылғанына мында бір алғыс айтамыз. Биіктерден көрін, өнерің үстем болсын, әрқашан жеңістен жеңіске ұмтыла бер, шабытын шарықтай берсін деп тілейміз, Зарина. ТДК 42 телеарнасының сүйікті көрермендері, өкінішке орай бізге берген уақыт өз мәресіне жетті. Тек естеріңізге сала кетейік, бүгін наурыз айының 31-ші жұлдызы күн қасиетті жұма. Қайырлы таң бағдарламасына берілген эфир уақыты осымен тәмәм. Біз өздеріңізбен келесі жүздескенше аман сау болыңыздар деп қоштасамыз. ТДК 42 арнасы әрқашан қосулы болсын ағайын. Жұма күндеріңіз мүбәрәк болғай. Назарларыңызға наурыз айының 31-ші жұлдызына арналған жұлдыз жорамалды ұсынамыз. Тоқты. Айналаңыздағылар сізден көмек сұрап келеді. Қандай жағдай болсын, өзіңіздің пікіріңізді ашық айтпауға тырысыңыз. Достарыңызға айтқан әр сөзіңізге абай болыңыз. Торпақ. Достарыңыз көңілді отырыстарға шақырып, уақытты қызықты өткізесіз. Мұнымен қатар, сүйіктіңізбен татуласатын уақыт келген сияқты. Егер қалай татуласу керектігін білмесеңіз, ортақ достарыңыздың көмегіне жүгініңіздер. Егіздер. Күннің басында кейінге қалдырып жүрген жұмыстармен айналысуға кеңес береміз. Үй шаруасына қатысты жұмыстарды отбасыңызбен бірігіп жасаңыздар. Осылайша күніңіз бен уақытыңызды үнемдейсіз. Шаян. Бүгін шығармашылық қабілеттеріңізді көрсетесіз.
Бұл жеке қызығушылығыңызға, қызметіңізге немесе оқуыңызға байланысты. Сүйіктіңізге қайтадан ғашық болғандай әсерге бөлінесіз. Арыстан. Бүгін көп деген мәселелерді реттеуге құлшынысыңыз артады. Өзіңізді сағынып жүрген алыстағы ағайындарыңызға барғаныңыз абзал. Олардың сізге айтар өте жақсы жаңалығы бар. Бекеш. Бүгін өз қиындықтарыңызды шешіп қана қоймай, өзгелерге көмектесесіз. Өзіңізді көптен бері мазалап жүрген сұрақтарға жауап іздегеніңіз жөн. Сезімге берілемін деп, өзіңізді жоғалтып алмаңыз. Таразы. Жұлдыздар уақытыңызды үнемдеп, нақты материалдық қиындықтарды шешуіңізге кеңес береді. Көптен бері жинақталып, жаңа іс бастағыңыз келіп жүр. Ойыңызды жүзеге асыру үшін бар болғаны күн тәртібін ретке келтіргеніңіз жөн. Сары шаян. Араларыңызда жасы кіші адамдар болса, соларға көмек бергеніңіз абзал. Достарыңызбен көп уақытыңызды достарыңызбен өткізіңіз. Сүйіктіңізді таңғалдыратын дүниелер ойлап табасыз. Мерген. Ата-анаңыздан алдағы жоспарыңыз туралы ақыл сұрап біліңіз. Бұл ақпарат алдағы уақытта өте қажет болуы мүмкін. Ескі суреттерді бір қарап шығыңыз. Өзіңіз жақсы болып қаласыз. Тау ешкі. Жұлдыздар бүгін сіздерге жаңа адамдармен танысуға кеңес береді. Осылайша өзіңізге пайдасы тиетін адамдарды жолықтырасыз. Мұнымен қатар бұл күндері білім алуға кеңес беріледі. Суығыш. Біраз уақыттан кейін бойыңызда көптеген қасиеттің бар екенін біліп, өзіңізді құрметтей бастайсыз. Дәл қазір ата-анаңызбен жолығып, көптен бері өзіңізді мазалап жүрген сұрақтардың жауабын алатын уақыт. Балықтар. Күннің алғашқы бөлігінде өзіңізге көбірек көңіл бөлуге тырысыңыз. Алдыңызға айқын әрі қиын мақсат қойып, оған жету үшін бар күшіңізді салыңыз.